Үйленіп кеткен жоқсың ба? Қалмас керек. Chevrolet Cruze автокөлігі суға батып кеткен, бір жылдан астам тұрған. Жаңа БСМ блогын орнатқан болатынбыз, барлығын оқытқан болатынбыз. Бұл Cruze'дың жағдайы да, өмірі көп СТО-ға барып оңалтылмаған. Сондықтан Абзал деген электрик бар мынандай. Абзал деген электрик таза тоқ жағынан қарайтын бала. Ол барлығын орнатып, мына кассаларын жинап берген болатын. Ал мен өзінің арнайы Techline Connect деген программасымен калибровка, прошивкалерін құйған болатын. Мына блокты құйған, EEPROM-ын ауыстырған, бірақ свет, фарлар жанбай қалған. Свет, фарлар барлығын программа құю керек болады қолмен. Не, не, поворотник жасап тұр, свет дальний, дальний жанып тұр, міне, барлығы бар, аварийка де бар. И мына БСМ блоктың вентилятор немен, вентилятор да жасады барлығы, радиоға шейін барлығы жасайды. Міне. Егер қолмен құймасаң, еш жаңағы айтып кеткен заттардың барлығы қосылмайды. Қазір қыздырып көрейік енді. Бензинде шіріп жатқан шығар, қызады деп айта алмаймын. О, дауыс бар. Енді бензинін ауыстырып жіберсе, сосын нормально.